Бокстан жастар арасындағы әлем чемпионатында қола жүлдегер атанған Жансая Балтабекованы Көкшетауда жерлестері құшақ жая қарсы алды. Былғары қолғап шеберін күтіп алуға құрбылары мен Ақмола облысының спорт мамандары келді. Әлемдік жарыста жүлделі болған боксшы қыз өзін дүйім жұрттың қарсы алғанына қатты таңғалған жеткізді. 60 келі салмақта жұдырықтасқан Балтабекова әлем біріншілігінде 4 кездесу өткізіп, үшеуінде қарсыластарынан басым түсті. Жартылай финалда италиялық боксшыға есе жіберіп, үшінші орынға табан тіреді. Әлем чемпионатында Қазақстан құрамасының жұдырықты қыздары бір алтын, екі күміс, екі қола медаль ұтып алғанын айта кетейік. Қарсыластарының бәрі қиын болды, оңай жекпе-жек болмайды. Өзім бапкерлеріме рахмет айтам. Үш жекпе-жек қатарынан өтті, сол үшін қиынырақ болып қалды. Алда енді мен қазір молодежка болғам, енді әйелдердің арасына өтем. Онда Қазақстан чемпионаты болады, көреміз онда. Біздің Ақмола облысының спортшылары әлем чемпионатында және Азия чемпионатында көп үлкен нәтижелерге жетті. Жуырда келген Азия чемпионатында Мөлдір Базарбаева бокстан әйелдер арасында қола жүлдегер болды. Оның арасында тағы айта кетсек, Теміртасова Айна жастар арасында чемпионат Азияда жеңімпазы болды. Және де әйелдер арасында қыздар арасында Тайландта өткен Қайыргелдинова Альбина күміс жүлдегер болды.